Сәлеметсіңдер ме балалар? Бұл 2-ші сынып математика пәні 130-шы сабақ алгебра элементтері тақырыбы. 1-ші тапсырма. Жазбаларды зертте. Төмендегілерді кестеге теріп жаз. 1-ші теңсіздікке 28 бөлу 4 артық 5-тен. Санды өрнекке 30 бөлу 5 азайту 4-ті жазамыз. Әріпті өрнекке 18 бөлу сыны жазамыз. Теңдеуге x бөлу 5 тең 9-ға. Ал формулаға p тең a көбейту 4-ті жазамыз. Бұл шаршының периметрінің формуласы. 2-ші тапсырма. Өрнектер құр, олардың мәнін тап. А нұсқасы 80-нен 27 мен 3 сандарының бөліндісін азайту. Жазамыз. 80-нен азайтамыз 27 мен 3 сандарының бөліндісін. Сонда 1-ші бөлу, 2-ші азайту амалы орындалады. 80 азайту 27-ні 3-ке бөлгенде 9 болады. 80-нен 9-ды азайтқанда 71 болады. Ә нұсқасы 4 саны мен А-ның көбейтіндісі. Мұндағы А тең 9-ға. 4 саны мен А-ның көбейтіндісі. Мұндағы А тең 9-ға. Енді орындарына қойып есептейміз. 4 көбейту 9 болады, тең 36. 3-ші тапсырма. Санды өрнектерді салыстыр. 1-ші 57 қосу 38, 38 қосу 57. Қосылғыштардың орны ауысқанымен қосындының мәні өзгермейді. Сондықтан екеуі тең болады. Келесі, екі жақта да 12, 18, 43 сандары бар. Демек, бұл жағдайда да екі жағы тең болады. Келесі, 14 қосу 76, 14 қосу 76. Екі жақта да бар. Сонда бірдей саннан кіші санды азайтқан артық па, әлде үлкен санды азайтқан артық па? Әрине, кіші санды азайтқан жағы артық болады. Келесі, 12 көбейту 2, 2 көбейту 12. Көбейткіштердің орны ауысқанымен көбейтіндінің мәні өзгермейді. Сондықтан екі жағы тең болады. 4-ші тапсырма. Салыстыр. А қосу 91, 91 қосу А. Екі жағы тең болады. 37 қосу Б, Б қосу 35. 37 үлкен болғандықтан 37 қосу Б өрнегі артық болады. Келесі, 15-ті С-ға көбейткенде, немесе С-ны 15-ке көбейткенде екі жағы тең болады. Келесі, К азайту 83, К азайту 86. Әрине, кіші санды азайтқан жағы үлкен болады. 5-ші тапсырма. Теңдеулерді шеш. 1-ші теңдеуде X-тің мәні 15-ке тең. 2-ші теңдеуде А-ның мәні 81-ге тең. 3-ші теңдеуде С-ның мәні 79-ға тең. 4-ші теңдеуде А-ның мәні 9-ға тең. 5-ші теңдеуде Б-ның мәні 40-ға тең. 6-шы теңдеуде X-тің мәні 8-ге тең. Балалар, осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Сабақ түсінікті болса, міндетті түрде осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп алуды ұмытпаңдар. Келесі сабақтарда кездескенше.